Мерке қант зауытында қызылша қабылдайтын тағы бір алаң ашылады. Себебі кәсіпорында 120 мың тоннаға есептелген арнайы алқапта орын жоқ. Қазір зауыттың алды кептелген жүк көліктеріне толы екен. Мәселе бір айға жоқ уақыттан бері шешімін таппай тұр. Қосымша өнімді қабылдау алаңы қашан іске қосылады? Әріптесім Мерей Байет анықтады. Мерке қант зауытының алдындағы кептелістің пайда болғанына бір айдан асты. Аймақтағы қылша өңдейтін жалғыз зауыт өнімді қабылдап үлгере алмай жатыр. Осының кесірінен жүк көліктері тауарды түсіріп кету үшін апталап күтуге мәжбүр. Мерке қант зауытының алдында қазір осындай бірнеше шақырымға созылған кептеліс. Мұнда кезек күткендердің алды бір апта бұрын келген, қазір бұл жерде 500-ге тарта жүк көлігі бар. Күннен күнге көбейіп отыр. Бұрын екі күнде кіріп шықсақ, қазір апталап жатамыз. Мен мысалы бүгін 6-шы кетпей, ертең 7-ші күн болады. Мен әлі өшірдім жетпейді. Мына қабылдау способностьтары жоқ та. Техникасының бәрі қирайды. Өше ескі техникаларға, немен жас техникаларға. Биыл аймақ бойынша 10800 гектар жерге қызылша егіліп, 600 мың тоннадан аса өнім алу жоспарланған. Қазір тәтті түбірдің 305 мың тоннасы жиналды. Оның 222 мың тоннасын Мерке қант зауыты қабылдаған. Қазір оның қызылша түсіруге арналған алаңы толып қалды. Сол себепті қабылдау жұмыстары тежелген. Мәселені шешу үшін жергілікті билік тағы 70 мың тоннаға шақталған жаңа алаң ашуды жоспарлап отыр. Зауыттың қағаттық алаңында жиналған өнімді барынша өндіруге мүмкіншілік береді. Екінші қағатты ашуымыз. Одан кейін бұл қағат мәселесі Мерке қант зауыты 10 күнде 20-25 мың тонна өнімді өндейді. Соның есебінен Мерке қант зауытының ішіндегі қағаттық полигон өзі босайды. Соның есебінен біз екі жақадай осы бір 10 күн ішінде екі жақада өнімді өткізуді ұйымдастыратын боламыз. Қант зауыты ақпан айына дейін 450 мың тонна өнім қабылдауға қауқарлы. Артылғаны Ақсу зауытына жіберілмек. Қазір 13 қожалық 110 мың тонна қызылша өткізуге келісімшарт жасасқан. Үкімет зауыттарға көмек беру керек, максимально көмектесу керек. Егер де шаруа жұмыс жасау үшін бізге збыт керек. Збыт бұл завод. Завод қолға алу керек үкімет. Беру керек ақшаны, максимально миллиардтап оборудование жаңарту керек. Солардың бәрін жаңартқаннан кейін біздерде жұмыс болады. Келер жылы дәл осындай жағдай туындамас үшін ауыл шаруашылығы басқармасы Тараз қант зауытының басшылығымен келіссөздер жүргізуді бастап кеткен. Қазір кәсіпорынды реконструкциялау үшін жобалық сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Мерей Байет, Бақытжан Баппаев, Елдар Байділдә, 24 KZ, Жамбыл облысынан.